қор биржасында адам ең алдымен ұзақ мерзімді стратегия ұстану керек. Лицензияны беретін орган Қазақстан ұлттық банкі. Наурыз айында карантин басталған кезде сол акцияларды сатып алып бастадым. Бары қаражатыңды бір компанияның акциясына салған дұрыс емес. Біздің кеңесіміз географиялық заңнамалық жағынан осы біздің мемлекетімізде орналасқан брокерді таңдау. Армысыздар, қаржы нарығының бір бөлігі ол құнды қағаздар нарығы. Құнды қағаздардың акция, облигация, вексель, чек, депозиттік сертификатында көптеген түрлері бар. Олар қор биржаларында сатылады. Ең жиі саудаланатыны акция мен облигация. Қор биржасында табыс тауып, тіпті байып кетуге бола ма? Бүгін біз осы жайында айтамыз. Қор биржасында бір сәтте адам байып кете алады деп мен айта алмаймын. Яғни қор биржасында адам ең алдымен ұзақ мерзімді стратегия ұстану керек. Мысалға біз дамыған елдерді қарайтын болса, ол жерде кез келген қарапайым адамның осы инвестиция саласында білімі бар. Яғни кішігірім болсын, әртүрлі компаниялардың акциясынан өзінің құрған портфелі болады. Егер де біз танымал есімі бәрімізге құлағымызға естіліп жүрген инвесторларды, кәсіби инвесторларды кітаптарын оқып, немесе интервьюсын қарайтын болсақ, олардың барлығы бір ауызбен айтады. Не ғұрлым ұзақ уақытқа инвестиция салсаңыз, сол ғұрлым үлкен табыс табасыз. Елімізде кез келген адам құнды қағаздарды сатып ала алады. Тек кәмелет жасқа толуы және ақыл есі дұрыс болуы қажет. Акция немесе облигация сатып алу үшін жеке куәлігіңізді, телефон номеріңіз бен электронды поштаңызды, сондай ақ мекен жайыңызды көрсету қажет. Для того, чтобы начать торговать, в принципе, Үй шаруасындағы әйел немесе зейнеткер болсын, биржада сауда жасау үшін банкте шот аштыру қажет. Егер бұған дейін шоты болса, соны қолдан алады. Обратиться непосредственно к брокерскую компанию. Біздің Қазақстанда жалпы екі қор нарығы бар. Қазақстан қор нарығы Касе, бұл бұрыннан жұмыс істеп келе жатқан биржа, және де жақында ашылған біздің жаңа жас биржамыз, бұл Астана қор нарығы. Яғни адамдар қарапайым, кез келген қарапайым адам осы екі нарықтың біреуімен, екеуісімен де немесе таңдаған біреуісімен де жұмыс істей алады. Биржа жеке тұлғалармен жұмыс істемейді. Егер акция алғыңыз келсе, брокерлік компанияға жүгінесіз. Бұл жерде ескертетін жай, брокерлік компаниялардың лицензиясын мұқият тексеріп алыңыз. Лицензияны беретін орган Қазақстан ұлттық банкі. Егер де біздің жаңағы заңнамаға сәйкес жұмыс жасайтын брокерлардың тізімін тапқыңыз келсе, сіз Касе біздің Қазақстандық нарық қорының сайтына кіріп, сол жерден тізімді қарасаңыз болады. Сол жерде барлық шарттарға, талаптарға сәйкес брокерлерге орналасқан. Егер брокердің ұлттық лицензиясы бар болатын болса, оның артында, яғни, сақтандыру бар. Сақтандыру бар, иә, үкіметтің тарапынан, ұлттық банктің тарапынан сақтандыру бар, тексеру бар. Сол себепті егер де брокермен бір жағдай болатын болса да, ертең ол қаражат зардап шекпейді. Орталық депозитарий деген үкіметтік орган бар. Сол қаражаттың барлығын инвесторларға қайтарып береді. Заключается соответствующий договор. Брокермен келісім шарт жасалып, клиенттің жеке мәліметтері сәйкестендірілген соң азамат өз ақшасын брокердің шотына аударады. Содан соң арнайы терминалды көшіріп алып, биржадағы саудаға қатысуына болады. Қазір онлайн қызмет те қолжетімді. Следующим после того, как скачает терминал, уже непосредственно начать торговать. Екпін төкпеш Алматыдағы компаниялардың бірінде менеджер болып істейді. Ол ай сайынғы жалақысының бір бөлігін жинап отырады. Аздап қаражат жинаған соң бір жобаға салуды ойластырады. Сараптай келе акция сатып алуға бел буады. Онда ақша жиналып тұрса, ол ақшаның инфляция жей қояды. Ол құнсыздана береді, өзінен өзі тұрса. Шындылар сал көргем, қалай болады екен. Сонарға жақсы болып жатқан соң, арғай ақшалар салдым. Бір аптада бір қарап қоясыз, егер ұзақ мерзімге жоспарлап алсаңыз, тіпті бір айда, екі айда қарап қойсаңыз болады, қандай өзгерістер болып жатыр екен. Екпіннің иелігінде қазақстандық және шетелдік компаниялардың акциялары бар. Сол компаниялардың тыныс-тіршілігін үнемі бақылап отырады. Әзірге қарқындары жаман емес, сондықтан акцияларын қайта сату ойында жоқ. Былтыр
карантин басталды ғой. Наурыз айында карантин басталған кезде сол акцияларды сатып алып бастадым. Ақша салуға ең сәтті кез болатын, өйткені кризистің кезінен бәрінің құны түскен кез, сол кезде кризистің кезінде сатып алсаңыз, арзан сатып алсаңыз, ол қазір орнына экономика қалпына келген кезде қайтадан жоғары көтерілді де, кіріс жақсы болды. Кез келген адам ұстануы қажет қағида, бұл диверсификация деген қағида, яғни әртараптандыру. Мысалға, бәрі қаражатыңды бір компанияның акциясына салған дұрыс емес. Егер адам бәрі қаражатын бір компанияға салатын болса, оның әлбетте тәуекелі, яғни рисктары жоғары болады. Ол компанияда әртүрлі мәселелер туындауы мүмкін. Для новичков, наверное. Биржаға жаңадан келген азаматтарға айтарым, әуелі көк фишкаларға инвестиция салған дұрыс. Бұл тұрақты жұмыс деп келе жатқан үлкен компаниялар. Олардың болашағы жақсы. Которые имеют будущее, да? Қор биржасында неше түрлі тәуекел бар. Ол политика жағынан бол мүмкін, немесе экономика жағынан. Әр компанияның өзінің жеке тәуекелі бар. Мысалы, өткен жылы пандемия болады деп кім ойлапты? Ол да тәуекел. Оны ешқандай сарапшы алдын ала айталған жоқ мысалы. Сондай белгісіз тәуекелдеді бар. Ақпараттық технологиялардың дамуы шетелдік компанияларын акцияларын сатып алуға да мүмкіндік беріп отыр. Дегенмен, мынаны есте сақтаңыздар. Аздан бастау керек. Құнды қағаздар нарығын қыр-сырын үйренгенше, бар жиған тергеніңізді немесе баспанаңызды акцияға салып жібермеңіздер. Осы біздің қор нарықтардың өзінде әртүрлі ресейлік және америкалық компаниялардың акциясы ұсынылған. Яғни мұнай саласында, IT саласында, немесе әуежай, тағыда тұтыну саласында жұмыс істейтін әртүрлі тек қана қазақстандық емес, тіпті шетелдік компаниялардың акциясын алу мүмкіндігі бар. Нет каких-то ограничений. Қанша ақшаға акция аласыз, ол өз еркіңізде, бірақ аздан бастаған дұрыс. Құнды қағаздарға өзіңіздің ақшаңызды салыңыз. Несие немесе қарыз алып, акция сатып алу дұрыс емес. Которые не являются заемными. Бүкіл қаражатыңызды, бар ақшаңызды осы инвестицияға салу дұрыс деп есептемейміз. Әрқашанда біз инвестормен сөйлескен кезде оларға кеңесіміз белгілі бір соманы сақтап қою. Өйткені өмірде неше түрлі жағдай болады, жұмыстан айырылады, немесе қиыншылықтар болады. Сол үшін бір белгілі соманы, 3-4 айға жететін, өмір сүруге жететін соманы бөлек қойып, сосын одан қалған бос ақшаңызды инвестицияға салса болады. Комиссиясына қарау керек, иә? Мысалы, брокерлердің әртүрлі комиссиясы болады, соған қарау керек. Қазақстанның нарығында комиссиялар өте төмен, жалпы мүмкіндік өте көп. Иә, себебі үкіметтің өзі қызығушылық танытуда, яғни осы саланы дамытуға бар күшін салуда. Сол себепті ол жерде комиссиялар тіпті 200 теңге, 300 теңге, соның көлемінде. Ал Американың нарығында шамамен, яғни комиссия бізде 2-3 доллары болу мүмкін. Яғни сіз бір покупка, яғни бір сатылым жасасаңыз, әртүрлі акциялар. Соған сіз қосымша брокердің қызметі үшін сондай комиссия төлейтін боласыз. Біздің кеңесіміз географиялық, заңнамалық жағынан осы біздің мемлекетімізде орналасқан брокерді таңдау, өйткені болашақта егер сұрақтар, қиыншылықтар, түсініспеушіліктер болса, біздің заңға сәйкес ол шешілетін болады. Егер де шетелдік брокер болса, онда ол шетелдің заңына бағынатын боласыз. Ол кезде кішкене қиындау болуы мүмкін сұрақтарды шешу. Қайталап айтайын, қор биржасы акция бұл тез байып кетудің жолы емес. Соны есте сақтау керек әрқашанда, иә? Ең табысты инвестор Уоррен Баффеттің де айтқаны бар. Осы инвестиция саласында кім жетістікке жетеді? Білімі жоғары, IQ жоғары адам жетістікке жетпейді. Яғни дисциплинасы бар адам жетістікке жетеді. Төзімділігі бар адам. Құнды қағаздар нарығына әлемде болып жатқан оқиғалар әртүрлі ықпал етеді. Кейбір жаңалықтар акция құнын арзандатып жіберсе, керісінше кейбір жаңалықтар бағасын шарықтатып тастайды. Сондықтан биржа туралы, оның заңдылықтары жөнінде біліміңізді жетілдіріп жүрген абзал. Бүгінге айтарымыз осы. Сау болыңыздар.